Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Облыс аумағында шектеу шаралары күшейтілді. Қала аудандарда қосымша санитарлық посттар қойылып, азаматтардың жүріс тұрысы шектелді. Дәрі-дәрмек, тамақ шығаратын, өнімдер шығаратын объектілер жұмыс жасайды. Ауылдағы ағайыннан сәлемдеме. Ескерілік азаматтар облыс орталығындағы аз қамтылған отбасыларға азық түлік әкелді. Көршісі ашып отырып, өзі тоқ отырғанымыздың өзі емес деген. Зімбірге сұраныс артты, пұлы аспандап кетті. Әлеуметтік желілердегі ақпаратқа сүйенсек, келесі ел аумағында 17-20 мың теңге арасында. Коронавирус шықпай тұрғанда, бұны дәрі жасап ішетін ваше. Аз-аздан алатынбыз. COVID-19 жұқтырғандар саны бүгін елде 336-ға жетті. Олардың басым бөлігі елорда тұрғындары. Нұр-Сұлтанда 176, Алматы 82, ал Шымкент, Шығыс Қазақстан, Батыс Қазақстан және Солтүстік Қазақстан облыстарында 2 адамнан COVID-19 вирусы бойынша тіркелген. Өңірлер бойынша Қызылорда облысынан 18, Атырау және Қарағанды облысында 13 адам, Ақмолада 10, Алматы облысында 8 адам қауіпті вирусты жұқтырды. Дертке шалдыққандардың 3-і Жамбыл және Ақтөбе облысында тіркелген. Ал Маңғыстау және Павлодар өңірлерінде бір-бір адамнан. Қазіргі таңда олар қажетті ем-домдарын алып жатыр. Суық хабар. Қазақстанда коронавирустан екінші адам көз жұмды. Бұл туралы Нұр-Сұлтан қаласы қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Сәуле Қисықова хабарлады. Айтуынша жұқпалы індет құрбаны 50 жастағы ер азамат. Марқұмның Нұр-Сұлтан қаласының тұрғыны екені анықталды. Алдын ала ақпар бойынша ол 21 наурызда жедел медициналық жәрдем бригадасымен ауруханаға жеткізілген. Бір ай бойы ауырып медициналық көмекке жүгінбеген. Оған себеп жұмысы же сапарға шығумен байланысты болған. Салдарынан індет асқынып өлімге соқтырған. Қазір марқұмның отбасы мүшелерімен әріптес 31 адам ауруханаға жатқызылды. 55 адаммен байланыста болғаны анықталды. Олар қазір үй карантинінде. Марқұмның салғырттығы өз отбасы мүшелеріне де зардабын тигізді. Екі ет жақынының қанынан коронавирус табылды. Елімізде жарияланған төтенше жағдай аясында 31 наурыздан 1 сәуірге қараған түнде 24:00-ден бастап Талдықорғанда бір қатар шектеулер енгізіледі. Осыған қарай қала әкімі үндеу жариялады. Ол бойынша қалаға кіретін негізгі 4 қақпадағы санитарлық бекеттер әскери және полиция қызметкерлерімен күшейтіледі. Транзиттік көліктерге тоқтауға тыйым салынады. Айналма жолдарда қосымша 8 бекет орнатылады. Қалаға кіретін көліктер дезинфекцияланады. Қала аралық әуе және көлік қатынастары тоқтатылады. Діни нысандар, сауда, бизнес орталықтары, ойын-сауық орындары, скверлер мен парктер толық жабылады. Азық-түлік дүкендері мен дәріханалар сағат 8:00-ден 20:00-ге дейін жұмыс істейді. Екінші деңгейлі банктер, пошта, нотариустар жұмысы сағат 10:00-ден 16:00-ге дейін. 65 жастан асқан азаматтардың көшеге шығуына шектеу қойылды. Оларға азық-түлік пен дәрі-дәрмек жеткізіліп тұрады. Кәмелетке толмағандардың ата-анасыз жүріп тұруына болмайды. Бір отбасы мүшелерінен басқа 3 адамнан артық топтардың қоғамдық орындарда болуына қатаң тыйым салынды. Қалаға жақын орналасқан аудан тұрғындарына Талдықорғанға тек аса маңызды жағдайда ғана кіруге рұқсат беріледі. Шектеуге мән бермей, тәртіпке бағынбаған азаматтар бекітілген тәртіп бойынша әкімшілік жауаптан қылмыстық жауапқа дейін тартылады. Қалада дезинфекциялық жұмыстар қатаң қолға алынған. Барлық өміршең қажетті нысандар шартты режимде жұмыс істеуде. Ірі сауда орындарында бірінші кезектегі әлеуметтік азық-түлік бағалары қатаң бақылауға алынып, тапшылығы жоқ және оған жол бермейміз. Қаладағы коммуналдық базар маңында бағасы нарықтан төмен ұн, картоп, пияз, күріш, қант күнделікті сатылады. Бізде бүгін күнге эпидемиялық жағдай тұрақты, коронавирус ауруы жоқ. Құрметті талдықорғандықтар, біз біргеміз. Аталып өткен шектеулерге аса жоғары мән беріп, осы сын сағаттарында бір кісідей жұмыла бірлік пен ынтымақтасымызды, жауапкершілігімізді танытып, түсінікпен қарауға және сіздерді тек ресми хабарламалардан мәлімет алуға шақырамын.
Облыс аумағында шектеу шаралары күшейтілді. Өңірдегі қала аудандарда қосымша санитарлық посттар қойылып, азаматтардың жүріс-тұрысы шектеледі. Сондай-ақ адамдар көп жиналатын парктер мен скверлер, спорттық және балалар алаңдары белгісіз мерзімге жабылды. Сонымен сақтық шаралары қалай жүріп жатыр? Сюжеттен көрейік. Қаланың арауласындағы ойын алаңдарындағы мана көрініс көзге шоқтай басылады. Аулада ойнап жүрген ойын баласын мүлдем көрмейсің. Себебі белгісіз уақытқа бұлар жабылған. Елде төтенше жағдай жарияланғаннан бері тіпті далада балалар үлкендердің қарауынсыз да жүруге болмайды. Ауладағы мұндай көрініс бұрын соңды болмаған. Әрқашан бүлдіршіндерге толы ойын алаңдары қазір бос тұр. Бұл әлем деңгейіндегі жаһандық індеттің алдын алу үшін ұйымдастырылған сақтық шараның бірі. Сондай-ақ қала елді мекен тұрғындарына себепсіз үйден шығуға болмайды. Облыста карантин режимі жарияланбады, бірақ төтенше жағдай кезінде көшеде медициналық маскасыз жүруге тағы болмайды. Ал төтенше жағдай режимін бұзғандар, заң талаптарына бағынбағандарға предупреждениемен әлде жаңағы 476 статья 10 МРП штраф салу мүмкін. Төтенше жағдай кезінде жеке кәсіп өкілдері жұмысымыз тоқтап қалама деп алаңдаулы. Жауаптылардың айтуынша, облыста кішігірім мекемелер мен шағын кәсіп иелері жұмысын уақытша тоқтатады. Ал азық-түлік дүкендері сынды нысандар арнайы уақыт аралығында ашық болады. Дәрі-дәрмек, тамақ шығаратын, өнімдер шығаратын объектілер жұмыс жасайды. Үлкен бизнес жұмыс арғырта жасалына береді. Содан кейін мына азық-түлік және дәріханалар сағат таңертеңгі 8-ден кешкі 8-ге дейін ғана жұмыс жасайды. Банк, содан кейін Қазпочта және нотариустар таңғы сағат 10-нан 4-ке дейін ғана жұмыс жасайды. Қазір Талдықорғанда жұқпалы індеттің алдын алу, таралуына жол бермеу мақсатында залалсыздандыру жұмыстары күшейген. Соның ішінде көшелер мен көпқабатты үйлер маңын залалсыздандыру қолға алынды. Жалпы облыс орталығында 753 көпқабатты үй, 28440 пәтер бар. Әр үй мен аула маңында уақытылы дезинфекция жұмыстары жүргізіледі. Оған арнайы бізде кесте бекітілген, кестеге сәйкес сол өңірлердің барлық аумақтары толығымен қамтылатын болады. Сонымен қатар бұл жұмысқа қалалық көркейту, яғни коммуналдық мекемелер мен әскери қызметкерлер жұмылдырылып отыр. Ал көп қабатты үйлер мен олардың балалар ойнайтын алаңдары КСК мекемелерімен жүргізіледі. Ал облыс бойынша COVID-19 індетінің таралуына жол бермеу үшін әр аудан қалаларда қосымша санитарлық бекеттер жұмысы іске қосылды. Ол жерде көптеген қызметтер жұмыс атқарады, яғни санэпид қызметі, медициналық қызмет, полиция департаментінің мамандары. Күндіз-түні тәулік бойы, яғни кезекшілік орнатылған, келген азаматтардың дене қызуын өлшеп, оларға сауалнама жүргізіліп, кейін қандай бір белгілер болған жағдайда олар міндетті түрде медициналық бақылауға алынып, оқшауланады. Рахат Рахымжанов, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы. Өңірде төтенше жағдай режимін бұзған азаматша ұсталды. Алматы облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше әлеуметтік желі арқылы полиция департаментінің бастығына жасырын хабарлама келіп түскен. Онда Талдықорған қаласындағы 37 жастағы тұрғынның төтенше жағдай режимін сақтамағаны жазылады. Жалпы департамент өкілдерінің айтуынша әлі күнге дейін азаматтар қауіпсіздік шараларын қолданбай блок бекеттерден түрлі әрекеттермен заңсыз өтуге талпынып жатыр. Бұл әйелде дәл осындай адамдардың қатарында. Азаматшаның тосқауыл бекеттері арқылы Алматыдан Талдықорғанға өту әрекеттері сәтсіз аяқталғаннан кейін, оның жекеменшік такси қызметімен тосқауыл бекеттерді айнала өту арқылы төтенше жағдай режимін бұза отырып, Талдықорған қаласына келгендігі анықталды. Қазіргі уақытта тәртіп бұзушы ұсталып, 14 күндік карантинге орналастырылды. Сонда Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 476 бабының 1-ші тармағына сәйкес әкімшілік материал соттың қарауына жіберілді. Оны тасымалдаған такси жүргізушілерін анықтау және жауапкершілікке тарту бойынша шаралар қабылдануда.
Төтінші жағдай езінде мемлекет барлық әлеметтік міндеттерін толық орындайды. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев табысынан еріксіз айырылғандарға ең төменгі жалақы мөлшерінде жәрдемақы төленетінін айтқан. Жауапты тұлғалардың ақпарынша бұл 42500 теңге. Ол көмекті республика бойынша кемінде 1,5 миллионнан астам адам алуы тиіс. Қазір аймақтарда тізімдеу жұмысы жүріп жатыр. Бір тәулікте 42 адам облысымызда төтенше жағдай кезінде табысынан айырылғандарға берілетін төлемге өтініш берген. Осы мәселеге байланысты жұмыспен қамту үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының өкілдері баспасөз мәслихатын өткізді. Онлайн режиміндегі жиында мамандар көпшіліктің сауалдарына жауап беріп, мемлекеттік көмек алу жолдарын түсіндірді. Олардың айтуынша, жәрдем пулға кәсіпкерлер, адвокаттар, медиаторлар, жеке сот орындаушылары мен табыссыз қалған азаматтар қол жеткізе алады екен. Өңірде 3000-нан аса адам ақысыз еңбек демалысына жіберілген. Соларға да қолдау көрсетілмек. Ол үшін әр адам ЕГОВ порталы арқылы цифрлы қолтаңба мен электронды түрде өтініш жазып, құжаттарын сканерлеп өткізуі тиіс. Ескере кететін жайт, демеу қаржы әлеуметтік сақтандыру қорының қатысушыларына ғана төленеді. Сақтандыру қорына қатысушы дегендеріміз жұмыс істеген қызметіне, көрсетілген қызметтеріне ай сайын жұмыс беруші тарапынан 3,5% есебінде әлеуметтік аударымдарылып, ол әлеуметтік аударымдар аударылған себептен олар автоматты түрде мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорына қатысушылар есептеледі. Ешқай жерде тіркелмесе, ешқандай мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорына аударымдар болмаса және де зейнетақы жарналары аударылмаса, оларға 42500 теңге көлемдегі әлеуметтік төлем төленбейді. Өңірде 13515 отбасы атаулы әлеуметтік көмек алатындар тізіміне енген. Төтенше жағдайға байланысты олардың 6 мен 18 жастағы балаларының әрқайсына, яғни 22000-нан аса жасөспірімге 2 айлық есептік көрсеткіш бойынша қаржылай қолдау көрсетілді. Құзырлы мекеме өкілдерінің айтуынша, демеу шаралары әлі де жалғасады және ол электрондық портал арқылы да жүзеге аспақ. Атаулы әлеуметтік көмек алушылар 1 сәуірден бастап жаңа атаулы әлеуметтік көмекке өтініш білдіру қажет болған. Қазіргі ол механизм бойынша тек қана электрондық портал арқылы жүргізуге де болады. Немесе жаңағы жұмыспен қамту орталығымен ол жұмыстарды автоматты түрде жүргізетін болады. Яғни жаңа азаматтар атаулы әлеуметтік көмекке жаңағы электронды портал арқылы өтініштерін білдіретін болады. Әлеуметтік төлемдер төтенше жағдай кезеңі бойы күн сайын жүзеге асырылып отырады. Әлі 42500 теңгені қанша жетісулық алатыны белгісіз. Алайда Талдықорғанда бұл төлем 8000-ға тарта тұрғынға берілуі мүмкін. Жарқын Нұрланұлы, Ерлан Азанбай, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Бүгінде зімбірге деген сұраныс артып тұр, әсіресе әлемді бігерге салған індет тұсында. Халық коронавирусқа қарсы дәрумендер ретінде зімбір, сарымсақ, лимонды көптеп сатып алуда. Мұны сәтті пайдаланған саудагерлер де бағаны аспандатып жіберген. Әлеуметтік желіде тараған ақпаратқа сүйенсек, өңірлерде келісінің алды 17-20 мың теңгеден саудаланып жатқан сыңайлы. Талдықорғанда да тропиктік өсімдік тамырын жұрт жаппай алып жатыр. Елдан Сәрсенбаеваны тыңдайық. Әлеуметтік желіде мына зімбір тамыры коронавирусты жояды деп жарысып жатқандар да бар. Тіпті кейбір сатушылар бағасын көтеріп жіберген. Еліміздің кей сатушылары келісін 17 мың теңге дейін көтерген. Ал негізі бұл зімбір тамыры өсімдігі бар жоғы 1000-1500 теңге ғана тұрады. Бұл тек қана коронавирусты жоймайды, тек иммунитетті ғана көтереді. Сондықтан алданып қалмауларыңызды сұраймыз. Ел аузына зімбір коронавирусқа қарсы тұра алады деген әңгіме кең тарады. Бұған дейін келісі 1000-1500 теңгелі көкөністің қазіргі бағасы 10 есеге өскен. Көтерме нарықтағы баға жоғары. Қала саудагерлері де пайда тауып қалуға тырысып жатыр. Айтуларынша ұдайы сұраныс өткен аптада басталған. Тиісінше бағада күрт өскен. Жалпы халықтың қажеттілігінен табыс табу пысықтық, ал мұқтаждығынан пайда түсіру бұл пасықтық деп айтыскер ақын Мұхтар Ниязов айтқандай, қазір сауда елдер тек табыс табуды көздеп кеткенде. Саудагерлердің айы оңынан туғандай, жұртшылық зімбір өсімдігін қанша қымбат болса да алып жатыр. Коронавирусқа қалқан болады деген әңгіме көбінің аузында жүр. Бірақ аталған көкөністің дәл коронавирусқа төтеп берерлік сиқыры жоқ. Тек иммунитетті ғана көтереді. Сондай қан қысымын қалыпты ұстауға көмектеседі. Оны ғаламторда дәрігерлер де жарыса жазып жатыр. Саудагерлер де жоққа шығармайды. Коронавирус шықпай тұрғанда бұны дәрі жасап ішетін, аз-аздан алатынбыз.
мына неден мисрубкадан өткізіп, бал қосып, чеснок қосып, сосын кейін қасықтап ішетін. А біз иммунитет көтереді, сахарный диабетті нормада ұстайды, давлениені нормаға ұстайды деп, и худеть етіп өшінді. Имбирден бөлек лимон мен сарымсақ саудаланушылардың да дәурені жүріп тұр. Қаншаға бағаласа да тауар өтімді, оның үстіне Алматыдан қымбат бағамен жеткізіліпті. Базардағылар бізде үстінен кіріс кіргізуіміз керек қой деп ақталып әлек. Жалпы жұқпалы індеттен кім не ішіп, не жеп сақтанарын өзі біледі. Бірақ бүгінде көпке қойылған бір ортақ талап бар. Ол тазалық әрі көшеге шықпау. Үйде оқшаулану. Бірақ зімбір лимон іздеп базар аралаған жұрт мұны қаперден шығарып алғандай. Бұлай бей-берекетсіз адам көп шоғырланатын жерде жүруге болмайды. Өйткені елімізде коронавирус жұқтырған 300-ден астам науқастың 100-і осындай адам көп жүретін алаңдарда жұқтырған. Сондықтан үйден шықпауларыңызды сұраймыз. Елана Серікбайқызы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Ауыл тұрғындары қалада тұратын аз қамтылған отбасыларға көмек көрсетті. Тұрмыстық қажетті заттарын жеткізіп беріп, азық түлікпен қамтамасыз етті. Аталған бастамаға Ескелді ауданына қарасты Қоңыр ауылының азаматтары мұрындық болып отыр. Облыстық жастар саясаты басқармасының ұйымдастыруымен жүзеге асырылған игілікті іске тілшіміз де куә боп қайтты. Көршісі ашып отырып, өзі тоқ отырған мұсылман, ол бізден емес деген. Пайғамбардың хадисі, қараңызшы. Сәулежан Төлебаева аяда екі бөлмені айына 35 мыңға жалдап тұрады. Шаштараз болып жұмыс істейді. Елдегі ахуалға байланысты қазір ісі тоқтаған, нәпақасын айыру қиын болып отыр. Қазір жағдай батқан бәріміз, еліміз, халқымыз көріп отырсыздар, қиыншылықта, жұмыс тоқтап отыр, өзіміз күнделік табы отқан табысымызбен отыр едік. Жалдамалы осы үйде мінекі. Бір балам бар қасымда. Басқа көмектесетін ешкім жоқ. Істіп мына амал жоғына хабарластым, осында азамат жігіттерге көмектесіңіздер. Пәтерімді төлемей жатырмын, тамағым да жоқ мінекі. Деп отқан тамағымыз мына осы баламыз кемсін. Сондықтан көп-көп рахмет деймін сіздерге. Осында азаматтар көп болсын. Еліміз жеріміз осында ауырлардан сақтай көрсін. Ауылдағы ағайыннан қаладағы ағайынға көмекте бұрандатқан еріктілер тобы Үйтас саяжайындағы аз қамтылған отбасыларға да барды. Азық түлік қан кәмпиттерін таратып, бауырмалдықтарын танытты. Күл әлемді шулатқан індетке бірлесе қарсы тұруға шақырды. Қоңыр ауылымыздағы атындай жомарт ағаларымызбенен, қоңыр халқының жомарт халқыменен бірігіп, осы ауылдағы ағайыннан қаладағы ағайынға осындай қысылтаяң кезде көмектесейік деп, қаладағы ағайынды бір көмектесейік, бір қуантайық деп, осындай қысылтаяң кезде қазақ біз әрқашанда бірге болған халықпыз, қол үшін созған халықпыз, соны бір тағы да бір дәлелдейік деп, сондай бір жақсы ниетімізбенен келіп отырған жайымыз бар. Жалпы бұл күні еріктілер тобы Талдықорғандағы тұрмысы төмен 10 жанұяға азық-түлік апарды. Айтуларынша олар аз қамтылған отбасыларға көмек қажет ақпаратты ұзын құлақтан естімепті. Жастар ресурстық орталығындағы мейірімді Жетісу фронт кеңсесіндегі қауырт желден алған. Халқыма ризамыз. Келіп көмектесіп осындай ауыр жағдайда бәрімізге қол ұшын беріп көмектесіп жүрген алғыс айтамын. Еліміз аман болсын. Жұртымыз аман болсын. Мұны бәлі ауру кетсін. Бәріне жақсылық тілеймін. Рахмет сіздерге. Балашағыздарыңыздың жастардың өмірлері ұзақ болсын. Осы ауру кетсін деп армандаймын. Аталған игілікті бастамаға Қоңыр елді мекенінің шетте жүрген азаматтары да үлестерін қосыпты. Ауыл тұрғындарының бірлесе әрекетке көшуі көпке үлгі дейді облыстық жастар саясаты басқармасының өкілдері. Медет Жұмабай, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Біз біргеміз. Республикалық акциясы жалғасып жатыр. Егізке Алматы облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі де үлес қосты. Олар өңір орталығындағы аз қамтылған және көп балалы отбасыларға бірінші кезектегі қажетті өнімдерді жеткізді. Яғни қайырымдылық қорабында ұн, сұйық май, қант, сынды азық-түлік түрлерімен қатар гигиеналық құралдар, антисептик пен маскалар да бар. Алдағы уақытта жастар ресурстық орталығындағы ізгілік елшісі еріктілер қозғалысымен бірлесіп жұмыстарын жалғастырмақ. Тұрмысы төмен отбасыларды анық тап қолдарынан келгенше жан жақты көмек көрсетпек. Шығырым волонтерлар және мемлекеттік қызметкерлердің жұмыстарын көре отырып, осындай шығырым халқымызға, елімізге көп балалы баспаналы үйлеріне осы қосылып көмек көрсетіп отырмыз.
Бізде өзіміз сыбайлас жемқорлыққа қарсы департаментіміз шетте қалмай, бізде қосылып көмек ретінде бүгін біраз үйлерге бардық, жағдайларын көрдік. Бәріне қолымыздан келгенше көмектесуге тырысып жатырмыз. Шартарапқа шолу жасасақ, әлемде тәж тажалын бүгінгі күні 803 мыңдан аса адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індет 39101 адамның өмірін жалмаған. Ал қауіпті кеселден 174578-і айығып, қатарға қосылыпты. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 30-35 мыңнан асып тұр. Мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 204 елде тіркелген. Негізгісі ақ елі. Құрама Штаттарда коронавирус жұқтырғандар саны Қытайдағыдан асып түсті. Аспан асты елі Италия, Испания, Германия мен Францияда да ауру өршіп тұр. Ал Италияда бұл індеттен қайтыс болғандар саны 11660-тан асты. Дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 158-ге, Қырғызстанда 107-ге жетсе, Ресейде 2337 жағдай тіркелген. Өзбекстанда жеке көлікпен жүруге тыйым салынды. Елде күні кешеден бастап Ташкент, Нүкіс қалалар мен басқа да облыс орталықтарында жеке көліктермен жүруіне шектеу қойылды. Шаһар ішінде қатынау үшін жергілікті биліктен арнайы рұқсат алу керек. Оның өзі екінің біріне беріле бермейтін құжат. Мұндай рұқсат қағазы дипломаттарға, әкімдер мен құқық қорғау органдарына, сондай-ақ азық-түлік пен дәрі-дәрмек саудасымен және тамақты үйге жеткізумен айналысатын компаниялар ғана беріледі. Қалада жүруге болатын көлік құралдарына арнайы стикер жабыстырылады. Ережені елемегендерге 700 ақш доллары көлемінде айыппұл салынады. Өзбектер үшін бұл өте қомақты қаражат. Сондықтан көпшілік карантин режимін сақтауға мәжбүр. Ресейде індет жұқтырған үшін арнайы аурухана салынып жатыр. 80 мың шаршы метрлік жаңа ғимарат 500 науқасты қабылдауға қауқарлы. Онда ауруы асқынған науқастарды емдеу жоспарланып отыр. Сондай-ақ оған қосымша Мәскеудегі емханалардан тағы 13 мың орын қарастырылған. Өйткені бүгінде көрші елде 2 мыңға жуық азамат инфекцияға шалдығып, 9 адам құрбан болды. Филиппин аралында жолаушылар ұшағы апатқа ұшырады. Салдарынан 8 адам көз жұмды. Бортта 4 экипаж мүшесі, дәрігер мен медбике және ақш пен Канада азаматтары болған. Белгілі болғандай ұшақ медициналық эвакуация жұмыстары мен Токиодағы Ханада әуежайына бағытталған, бірақ ол көкке көтерілген сәтте өртеніп жерге құлаған. Өрт сөндірушілер оқиға орнына дер кезінде келіп жеткенімен жалынды әрең ауыздықтаған. Әзірге апатқа не себеп болғаны белгісіз. Тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Топтаманы ғаламтар ақпараттарымен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы. Қазір еліміздегі жоғары және арнаулы оқу орындары қашықтан оқыту жүйесіне көшкен. Талдықорғандағы Жетісу мемлекеттік университеті жанынан құрылған колледж студенттері де онлайн бағдарламасымен білім алып жатыр. Бұнда 300 шәкірт 10 түрлі мамандық бойынша оқытылуда. Оларға арнайы сабақ кестесі сызылып, оқу әдістемелік бағдарламалары әзірленді. Сонымен қатар қосымша курстар енгізілген, тіпті зертханалық жұмыстарға дейін виртуалды түрде сабағы өткізу мүмкіндігі қарастырылған. Бастапқыда облыс орталығына Шалғайда орналасқан елді мекендерде тұратын студенттермен тікелей байланысқа шығу қиындық туғызған. Бүгінге бұл проблемада өз шешімін тапты, дейді колледж басшылығы. Кейбір балаларда компьютер жоқ, интернет болса да оның жылдамдық аздау. Сондықтан осы кемшіліктерді жою үшін біздің колледжде, мысалы, сабақ өтіп жатқан кезде онлайн режимде. Режим записке қойылады. Біз өзіміздің YouTube каналымыз бар. Осы жазылған сабақтарды әрбір балаларға YouTube канал бойынша жеткізуге мүмкіншілік жасап отырмыз. Сонымен қатар электронды почта арқылы жеткіземіз, байланыс туралы, сотовый телефон әрбір балада бар ғой, сол арқылы қажетті ақпаратты жеткіземіз. Биыл Талдықорған қаласында қауіпсіз аулалар пайда болды. Тәртіп сақшылары мен пәтер иелері кооперативі бірлесіп егіс жасады. Көпқабатты үй тұрғындарын өз баспаналарын қауіпсіз етуге көндірді. Орнатылған бейнебақылау үшін коммуналдық есепке бар болғаны 300 теңге қосылады. Есесіне аула мен подъездер тыныш әрі қауіпсіз болады. Сейчас, по порядку. Первый подъезд, второй, третий, четвертый. Это вход.
Вход подъезд. Каждый. IT-технология мамандары орнатылған бейне бақылаулардың мүмкіндіктерін түсіндіруде. Енді аулалар мен подъездерге қатысты түсірілген аумақтың барлығы 30 тәуліктен аса сервер жадында сақталып тұрады. Демек, қажет жағдайда кімнің қай уақытта қайда жүргенін оп-оңай білуге болады. По вот этому адресу Назарбаева 68. Мына Назарбаев көшесіндегі 68-78 үйге біз жоба бойынша 8 бейне бақылау камерасын орнаттық. Яғни әр подъезге шыға беріс аумақ пен подъезд іші қамтылды. Ал сыртқа қойылған камералар аула аумағы, көше мен автотұрақты қамтиды. Қазір жоба бойынша осы үйдің өзінде 3 камера аулаға орнатылды. Әрине, мұндай қолайлы жағдай жасау арзан тұрмайды. Бір ауланың өзін қауіпсіз ету құрылғысы шамамен 500 000 теңгеге шығады. Түсінікті жағдай. Мұндай қаржы анау-мынау пәтер иелері кооперативі көтер алмайды. Сондықтан фирмалардың бірі әрбір бақылау камерасы үшін тұрғындардың абоненттік төлемдерінен ұстап отыруды ойластырған. Тұрғындармен келісе отырып, осы бейне бақылау камерасын қоюды ойластырып, соны жасадық. Енді ұрлық, тазалық жағдайында, чтоб үйде ондай проблемалар болмасын деп. Төлем ақысы айына 300 теңгеден әрбір тұрғыннан біз КСК жинап береміз. Айта кету керек, бұл облыс орталығындағы қауіпсіз жалғыз үй емес. Тұрғындары қаласа, қосымша шлагбаум қоюға да болады. Сонда кіріп шығатын автокөліктер бақылауға алынады. Облыс орталығы жаңа Талдықорған қаласының аумағында пәтер ұрлығын алдын алу мақсатында қазіргі кезде қауіпсіз аула жобасы бойынша көп қабатты үйлердің аулаларына бейне бақылау камераларын орнату бастадық. Камералар жаңағы пәтер ұрлығы одан да басқа жаңағы ауладағы болатын қылмыстар мен құқық бұзушылықтың алдын алуда, оны ізін суытпай ашуда көп көмек көрсетеді. Тиімді жоба Талдықалада жалғасын тауып жатыр. Қазірдің өзінде бірнеше аула бейне бақылауға қосылу үшін кезегін күтіп отыр. Жазира Исаева, Антон Хатиновский, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.